Алдыңғы видеода портфель құру тақырыбы көпшіліктің көңілінен шығып, сол портфельді құрған соң оны қалай әртараптандырамыз, яғни нарықтағы дағдарыстан қалай сақтаймыз деп сұрақ қойғандар көп болды. Бүгінгі видеода портфельді әртараптандыру теориясына тоқталып, табыс әкелетін инвестициялық портфельді түрлі қаржылай қатерлерден қорғау жолдары туралы айтамыз. Бұл Jussa Invest, лайк басып, коммент жазыңыз, ал біз бастаймыз. Инвестицияларды әртараптандыру дегеніміз қаржылай шығын қатерлерін азайту мақсатында портфельді түрлі актив топтарына бөлу. Активтер қатарына акциялар, облигациялар және басқа да құралдар кіреді. Қазіргі заманғы портфельдік теориясы тәуекелі өте төмен, бірақ барынша көп табыс алуға негізделген. Бұл теорияның басында америкалық экономист Нобель сыйлығының лауреаты Гарри Маркович жатыр. 1952 жылы ол бұл туралы портфель таңдау атты мақаласында жариялаған еді. Көбірек табыс табу үшін тәуекелі жоғары инвестицияны таңдау керек. Олардың бағасы бірден адам сенгісіз деңгейге өсіп, сіз бір күнде байып шыға келуіңіз мүмкін. Сонымен қатар олардың бағасы бірден қатты құлдырап, бір күнде үлкен шығын алып келу қаупі де бар. Барлығы сіз қаншалықты тәуекелге баруға дайындығыңызға байланысты. Жоғарыда айтқан заманауи портфель теориясына сәйкес қаржы қауіптері мен түрлі тәуекелдерді басқару үшін бізге әртараптандыру көмектеседі. Әртараптандыру арқылы бір-бірімен байланысы аз немесе мүлде жоқ, яғни белгілі бір жағдайда олар әртүрлі әрекет ететін активтерді таңдау керегін ұсынады. Мысалы, кейбір бағалы қағаздардың бағасы мұнай бағасымен бірге өссе, басқалары керісінше төмендейді. Осылайша инвестор өзін нарықтағы құбылудан және елеулі шығындардан қорғай алады. Өйткені бір бағалы қағаздағы пайда екіншісінің шығынын өтейді. Әртараптандырудың артықшылығы. Қаржылай шығын қаупінің жалпы деңгейін төмендетеді, яғни айтарлықтай ақшаны жоғалту ықтималдығы азаяды. Әртараптандыру арқылы белгілі бір компаниямен байланысты нақты тәуекелді бәсеңдетеді. Егер портфельдегі кейбір акциялар төмендесе, басқалары көтеріліп, шығындарды азайтуы мүмкін. Қаражаттың бір бөлігін тез өсетін бірақ тәуекелі жоғары компанияға, ал қалған бөлігін шығын алып келу қаупі төмен. Бірақ табысы сөз аздау компания бағалы қағазына инвестициялайсыз. Қағаздар бағасы жоғары төмен қатты секіргенде нарықтағы құбылмалықтан қорғайды. Ұзақ мерзімді перспективада әртараптандырылған портфельдегі жалпы табысты жақсартуға көмектеседі. Әртараптандырудың кемшіл тұстары. Әртараптандыру жүйелік тәуекелдерден, яғни барлық бағалы қағаздарға әсер ететін тәуекелдерден қорғамайды. Егер бүкіл қаржы жүйесі күйресе, көмектеспеуі мүмкін. Мысалы, бір банк өз міндеттемелерін орындай алмай, дефолт жариялағанда, одан кейін басқа дефолттардың каскады орын алуы мүмкін. Портфолиодағы активтер неғұрлым көп болса, соғұрлым оны басқару қиынырақ болады. Бұл көп уақытыңызды алады. Түрлі активтерді неғұрлым көп сатып алсаңыз, және соғұрлым көп комиссия төлейсіз. Шамадан тыс әртараптандыру кірісті де азайтуы мүмкін. Әртараптандырудың артықшылықтары мен кемшіліктер туралы біліп алған соң, енді оның қандай түрлері бар деген сұраққа жауап берейік. Активтер бойынша бөлу. Активтер қатарына акция, облигация, қорлар, фьючерстер және басқа да қаржы құралдары кіреді. Активтер бойынша бөлу арқылы сіз стагнация немесе экономика қатты құлағанда портфеліңізді көп шығынға ұшыраудан қорғайсыз. Мысалы, акциялар құлаған кезде облигациялар немесе түрлі пай қорлары өсуі мүмкін. Секторлар бойынша бөлу. Активтерді бөлгеннен кейін портфельді экономиканың секторлары немесе салалары бойынша бөлу де маңызды. Мұның неліктен маңызды екенін қазіргі дағдарыс тағы да жақсы көрсетеді. Кейбір акциялар төмендесе, басқалары көтеріледі. Бұл сіздің портфеліңізде мүмкіндігінше аз немесе мүлдем шығын болмауына мүмкіндік береді. Пандемияға, карантинге және жабық шекараларға байланысты мұнай-газ компаниялары мен авиация саласы қатты зардап шекті. Бірақ агроөнеркәсіптік кәсіпорындардың мұнай-химия және бөлшек сауданың үлесі керісінше өсті. 2020 жылдың қаңтарында сіздің портфеліңіз тек авиакомпаниялар мен мұнай компанияларынан тұрғанда, пандемия кезінде сіз үлкен шығынға кіретін едіңіз. Валюталар бойынша бөлу.
Әртараптандырудың тағы бір жолы бұл түрлі валюталар бойынша бөлу. Мысалы, сіз тек жергілікті валютамен инвестиция жасасаңыз, онда шығынға ұшырау тәуекелі жоғары болады. Ал бірнеше валютаны қамтысаңыз, бір валюта құлдырағанда басқалары сізге соның орнын басуға көмектеседі. Елдер бойынша бөлу. Тек бір елдің акцияларына ғана инвестиция жасауға көпшілік білікті мамандар ұсыныс жасамайды. Өйткені бір елде экономикалық дағдарыс орын алса, немесе ол ел өзін дефолт деп жарияласа, сонша жыл жасаған инвестиция сізге пайда келмеуі мүмкін. Егер сіз енді бастап жатқан инвестор болсаңыз, онда жергілікті нарықтан бастағаныңыз дұрыс. Біраз тәжірибе жинаған соң шетелдік нарыққа шығуға болады. Ал тек бір елдің акцияларына инвестициялау арқылы сіз портфеліңізге саяси және экономикалық қауіптің барынша жақындауына көмектесесіз. Бүгінгі видеомызды мына кеңестермен қорытындылағымыз келеді. Экономиканың әртүрлі секторына назар аударыңыз. Барлық секторға ақша салудың қажеті жоқ. Тек өзіңіз түсінетін бағыттарға инвестициялаңыз. Әр секторда ең үздік компаниялар ішінен 2 немесе 3-еуін таңдаңыз. Оларды дивиденд және басқа да жағдайлар бойынша салыстырып отырыңыз. Активтерді әртүрлі валюталар бойынша бөліп тастаңыз. Мысалы, теңге құлдыраса, шығынға ұшырамау үшін басқа валюталарға да көңіл бөліңіз. Айлық табыстың 1-ден 10 бөлігін басқа валюталарға салуға дағдыланыңыз. Достар, осымен тәмам. Бүгінгі айтылған кеңестер сізге пайдалы болды деп үміттенеміз. Портфель құрғанда әртараптандыру жағын ұмытпаңыз. Сонда жақсы табыс табу мүмкіндігі артады. Лайк басыңыз, каналға жазылыңыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыз.